2025 жылдан бастап еліміздің барлық аймақтарында малдың анықтамасы QR-кодпен ғана беріледі. Ұшқыр жоба әзірге еліміздің үш өңірінде, Павлодар, Алматы және Жетісу облыстарында енгізілген. Ерекшелігі сол, базардан ет алған кезде сойылған малдың ұрғашы немесе еркек, тіпті жасы, қай шаруашылықта бордақланып, қай қасапханада сойылғанына дейін білесіз. Ол үшін ұялы телефондағы қосымша арқылы етке басылған QR-кодты сканерлеу жеткілікті. Барлық ақпарат шыға келеді. Бұл жаңашылдықтың ең басты тиімділігі еліміздегі төрт түліктің нақты саны есепке алынады. Мал ұрлығы тыйылады. Ауру мал сатылымға шығарылмайды. Осы талаптарды орындау экспортқа жол ашады. Ол деген біріншіден адамның денсаулығы, екіншіден еттің сапасы, үшіншіден біраз жыл біздің экспортымыз жабық болып тұр. 2,5 жыл саудаласып, Ресейді аштық бізде. Етімізді, сүтімізді экспортқа салуға. Енді кезекте Қытай тұр. Олармен де келісіп жатырмыз.